Басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Бүгін Бакуде түркі кеңесінің саммиті өтеді. Халқалы жиынға елбасы қатысады. Кеше кешкілік Нұрсұлтан Назарбаев Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесті. Кездесуде Сооронбай Жээнбеков Нұрсұлтан Назарбаевты түркі кеңесінің құрметті төрағасы мәртебесімен құттықтады. Ал Қазақстанның тұңғыш президенті түркі кеңесінің маңызына тоқталып, бұған дейін өткен барлық жиындарға қатысқанын атап өтті. Осы түрк елдерінің кездесуі 17 рет болады. Барлығында мен қатынасып келе жатырмын. Мына түрк кеңесін құрғанда да мен айттым ұсынысты. Академияны, түрк академиясын құрғанда мен айттым. Түрк сойды кезінде жасалып, туысқан еліміз біздің қолымыздан кесіп қолдаймыз. Қазақ елі қырғыз елі емес, дүние жүзі біледі сізді. Сіздің еңбегіңізді біледі, туған жеріңізді біледі. Кешінде өз еңбегіңізбенен, ағамыңызбенен, көп жылда қызматыңызбенен, мен Орта Азия емес, жалпы Түркияның дүниежүзіне ең көрнекті тәсірлі мына саясатшыны білесіз. Мына мен сізді құттықтаймын, мына еңбегіңізді бағалап, сізге түрк кеңесінің ардақты төрағасы болып мына белгілі отыр. Өз еңбегіңіз жасаған ісіңіз. Мен да сыйлықтанамын.
Құрметті көрермендер, техникалық ақауға байланысты кешірім өтінеміз. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін Бакуде Түркі кеңесінің саммиті өтеді. Алқалы жиынға елбасы қатысады. Кеше кешкілік Нұрсұлтан Назарбаев Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесті. Кездесуде Сооронбай Жээнбеков Нұрсұлтан Назарбаевты Түркі кеңесінің құрметті төрағасы мәртебесін құттықтады. Ал Қазақстанның тұңғыш президенті Түркі кеңесінің маңызына тоқталып, бұған дейін өткен барлық жиындарға қатысқанын атап өтті. Осы түрк елдерінің кездесуі 17 рет болады. Барлығында мен қатынасып келе жатырмын. Мына түрк кеңесін құрғанда да мен айттым ұсынысты. Академияны, түрк академиясын құрғанда мен айттым. Түрксойды кезінде жасалып, туысқан еліміз біздің қолымыздан келсе қолдаймыз. Қазақ елі қырғыз еліміз, дүниежүзі біледі сізді. Сіздің еңбегіңіз біледі. Ішінде өз еңбегіңізбенен, ағамыңызбенен, көп жылда қызматыңызбенен, мен Орта Азия емес, жалпы түрік еліне, дүниежүзіне ең көрнекті тәсірлі мына саясатшыны білесіз. Мына мен сізді құттықтаймын, мына еңбегіңізді бағалап, сізге түрік кеңесінің ардақты төрағасы болып мына белгілі отырады. Өз еңбегіңіз жасаған ісіңіз, мен де сыйлықтанамын. Елбасы Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевпен де кездесті. Түркі тілдес елдер арасындағы интеграциялық байланыстарды күшейтумен қатар Қазақстан мен Әзірбайжан арасындағы ынтымақтасты көкжиегін одан әрі кеңейту мәселелерде әңгімеге арқау болды. Хотя рост хороший за прошлый год 58%, но объем небольшой. Поэтому нашим правительствам надо еще раз поработать, как, чем торговать, как торговать, что поставлять. Логистика была неважная. Теперь мы можем через вас, через Кавказ выходить в Турцию, в Европу, через дорогу Харска-Хохолахи. Ну и паромные переправы стали большие. И мы развили свою инфраструктуру до Китая, до Тихого океана. Так что у нас... не имея никаких политических проблем и никаких других проблем, развивать отношения, торговли, политики, есть все возможности. Но завтра Тюркский совет, я его предложил на Нахачеване 10 лет назад, и спасибо, что предложили вы мне стать почетным председателем, с удовольствием я принимаю, Ильхам Гидаевич, потому что хочу продолжать способствовать укреплению отношений наших государств. Для меня... Мен үшін сізбен араласу құнды. Кезінде президент қызметіне кіріскен уақытта маған ылғи қолдау көрсеттіңіз. Өзара қарым-қатынас үнемі бауырластыққа негізделіп келеді. Сонымен қатар түркі тілдес елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайтудағы үлесіңіз зор. Көп бастаманың бастауында өзіңіз тұрсыз. Мерейтойлық саммиттің Бакуде өтіп жатқанына қуаныштымын. 7-ші рет өтетін Түркі кеңесінің саммиті ұйымының 10 жылдығымен тұспа-тұс келді. 2009 жылы Нахчыванда Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Түркі кеңесінің негізі қаланды. Нахчыван келісімі өзара ықпалдастықты, бауырластық байланыстарды нығайтты. Қазір түбі бір түркі жұрты түрлі салада ынтымақтастық орнатқан. Сол ынтымақтастықты ырысты етуге қосқан үлесі үшін елбасы Түркі кеңесінің құрметті төрағасы атанды. Бұл мәртебе салтанатты жағдайда тапсырылады деп жоспарланып отыр. Баку саммитінің тағы бір жаңалығы Өзбекстан кеңесі. Толыққанды мүшесі атануы. Бұл шешім аясы кеңейіп, байланысы беки түскен Түркі кеңесінің қызметіне серпін береді деп санайды сарапшылар. Айта кетейік, алқалы басқосу мүше мемлекеттердің шағын және орта кәсіпорындарын қолдау тақырыбында өтпек. Мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықтан бөлек экономикалық қарым-қатынасты күшейтуге ден қойған Түркі кеңесінің 7-ші саммитінде бірқатар маңызды шешімдер қабылданбақ. Бакудегі Түркі кеңесі аясында Қазақстан мен Әзірбайжан көші-қон саласына қатысты бірнеше келісімге қол қойды. Соның арқасында тараптар арадағы визасыз режимді ұзартуға уағдаласқан. Сонымен қоса ақпарат алмасу, қос азаматтық жағдайларын болдырмау мәселесі қаралды. Еліміздің ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, құжат еңбек көші-қон процестерін реттеуге мүмкіндік береді. Тараптар сондай-ақ криминогендік ахуалды жақсарту бойынша бірге әрекет етуге келіскен. Жалпы Түркі кеңесі аясында қол қойылған келісім
бер қос мемлекет арасындағы сауда экономикалық қарым-қатынас пен туризмнің дамуына өз септігін тигізеді деп күтіліп отыр. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Жоғарғы сот Каталонияның Испаниядан тәуелсіздік алуы туралы референдумды ұйымдастыруға қатысқан 12 саясаткерге үкім шығарды. Олар 9 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылған. Саясаткерлер бүлікке шақыру, мемлекетті қаржыны ысырап ету және билік өкіліне бағынбау бойынша айыпты деп танылған. Негізі прокуратура олардың 25 жылға сотталуын сұраған. Айта кеткен жөн, Каталониядағы референдум 2017 жылдың 1 қазанында өткен болатын. Дауыс беруге қатысқандардың басым бөлігі автономиялық қауымдастықтың Испаниядан бөлінуін қолдаған. Артынша каталондық парламент бір жақты шешіммен тәуелсіздік туралы жария еткен. Ал референдум өткізуді әубастан заңсыз санаған Испания билігі саяси шара нәтижесін мойындамай ұйымдастырушыларды қамауға алған. Үндістанда екі қабатты ғимарат құлап, 12 адам ажал құшты. Тағы 10-нан астамы ауыр жараланған. Оқыс оқиға елдің солтүстігіндегі Уттар-Прадеш штатында болған. Алдын ала мәлімет бойынша пәтердің бірінде газ баллоны жарылып, ғимарат содан опырылып құлаған. Қазір оқиға орында құтқару операциясы жүріп жатыр. Өйткені үйінділер арасында тағы бірнеше адам болуы мүмкін. Филиппин билігі балаларды полимелитке қарсы жаппай егу науқан бастады. Өйткені жақында елде бұл ауруды екі баланың жұқтырғаны расталған. Екеуінің де бұған дейін вакцина алмағаны белгілі болды. Бұл елде полимелитті жұқтырудың соңғы 19 жылдағы алғашқы деректері болып отыр. Аурудың таралуына халықтың вакцинамен толық қамтылмау себеп. Сондай-ақ жергілікті жұрттың екпеден бас тартуы да жағдайды ушықтырған. Мен екпе жасаудың балам үшін қаншалықты маңызды екенін жақсы түсінемін. Басқа ата-аналар да осыны білсе деймін. Полимелиттің салдары өте ауыр тиюі ықтимал. Тіпті бала сал болып қалуы мүмкін. Өліп кететін жағдайларда болады. Ел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Алматыда жол айрығын салып жатқан құрылысшылар мердігер компаниядан еңбек ақыларын ала алмай жүр. Жұмыс берушінің қызметкерлер алдындағы қарызы 18 миллион теңгеден асқан. Тақырыпты жалақсыз жүрген жұмысшылармен кездесіп келген тілшіміз жалғастырады. Сақалды құрылыстардың қатарына қосылған бұл көпірде жұмыс тоқтағалы 5 айға жуықтаған. Құрылыстың бітуі биылғы жылға жоспарланғанымен айналасындағы ғимараттарды сүруге қатысты келісімдер ұзаққа созылуда, дейді жұмысшылар. Ал енді жарты жылдап жалақы төленбегендіктен құрылыстың ары қарай жалғасуы да күмәнді, дейді олар. 8 ай болды, тартқан жоқ бізде. Ия, жұмысшылардың жалақыларын талап етіп отырғаны бұл бірінші рет емес. Былтырғы жылдың қараша айынан бастап бүгінге дейін мердігер компанияның 32 жұмысшыға еңбекақы үшін қарызы 18 миллион 300 мың теңгеге жеткен. Бұған дейін 4-5 рет біздің облыстық әріптестеріміз тексеріп, тиісті шаралар, әкімшілік шаралар қолданылып жұмыс берушіге, онымен тоқтап қана қоймай облыстық қорғау органдарына тиісті тексеру материалдар жолданған. Қазіргі таңда қорғау органдарына жолданған материалдар қарастырылу үстінде. Әзірге нәтиже жоқ. Дегенмен жұмысшылармен кездесуге келген мердігер компания басшысы еңбекақы қарызын қазан айының соңына дейін төлеп бітіремін деп уәде берді. Дәл осындай уәденің соңында жарты жыл сандалған жұмысшылар қолдарына жақын уақытта қаражат тиеріне күмәнді. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы. Шымкентте қатерлі ісік ауруына шалдыққан науқастар қажетті дәрі-дәрмекке қол жеткізе алмай отыр. Онкологиялық ауруханада дәрінің 8 түрі жеткіліксіз болып отыр. Қалалық денсаулық сақтау басқармасында бұл мәселені жоққа шығармайды. Препараттың жетіспеушілігін олар науқастар санының артуымен түсіндіреді. Мәселен, өткен 2018 жылы шаһардың 787 тұрғынында қатерлі ісік ауруы анықталса, биыл 864 науқасқа осындай диагноз қойылған. Сондай-ақ дәрі-дәрмекті жеткізу жағынан да кідіріс болған. Себебі қазіргі уақытта кейбір препараттар сертификаттаудан өтуде, дейді ақ халаттылар. Фармация компаниясы дәрі-дәрмектерді Шымкентке Шығыс Қазақстан облысы мен Нұр-Сұлтан қаласынан алдыруға шешім қабылдапты. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері мәлімдеді. Жылдан жылға скринингтердің арқасында жаңа топ, жаңа адамдар науқастар анықталып жатыр. Оларға жетіспеушіліктен оның бірденен барлығына жоспарлауға жылдың басында мүмкін емес. Өткен жылдың басында жоспарлаған, мысалға 55-60 науқасқа жоспарлаған дәрі-дәрмектер
мүмкін осы жылдың аяғына дейін ол саны 80-ге дейін жетеді. Сонда 30-35 адам одан артық болады. Мүмкін кейбір дәрілер, ондай да жағдайлар бар. Наоборот, азайы мүмкін кейбір науқастар. Онкологиялық ауруларға қарсы кешенді ем жүргізетін медициналық орталықтың бірі Ақтөбеде орналасқан. Мұнда тек дертке шалдыққан облыс тұрғындары ғана емес, батыс өңірінен келетін барлық науқастарға көмек көрсетіледі. Алайда қажетті мамандар мен дәрі-дәрмекпен қамтуда туындаған мәселе бар. Болат Амреев қауіпті дертке қарсы тұрақты ем алып жатқан науқастардың бірі. Былтыр сырқаты жанына батып шыдас бермеген соң дәрігерлерге көрінген ол қатерлі ісікке шалдыққанын білген. Содан бері екі рет ота жасалды. Нәтижесі жаман емес, бірақ тағы бір операция күтіп тұр. Жағдайым деген өте нашар болды, ауырып келдім. Жүдеп, қырсығым қалып еді. Тамақ жүрмейді, ұйқы жоқ, не жоқ. Мында келіп химиотерапия алдым, операциядан кейін лучевой терапия, химиотерапия алдым. Сосын операция істеді, кішкене жақсарып нетті. Енді мен тағы да келіп тұрмын, неден химия мен лучевой терапиядан кейін кішкене ісігі түскен білім, кішірейген. Жыл сайын шамамен 1500 ақтөбеліктен онкологиялық аурулар анықталып келеді. Негізінен сүт безі, өкпе, өңеш және ас қорыту жолдарының қатерлі ісігі жиі кездесуде. Тек биылдың өзінде 74 адамнан қауіпті дерттің бірнеше түрлері анықталған. Дәрігерлер бұл көрсеткіш әлі де өзгеруі мүмкін екенін айтады. Себебі жыл соңына дейін тағы 10,000-дан адам скринингтік тексеруден өтеуі тиіс. 74 адамда келіп тұрса, ол 57-сі сүт безінің қатерлі ісігі жетеуі, мына жатыр мойынның қатерлі ісігі бастап сатты, және 10 бұл тоқшектің қатерлі ісігі. Бұл жаңағы 74 адамның скрининг өткен кезде анықталды, және олар өздерінде қатерлі ісіктің бар екенін мүлдем білмеген. Осы тексерісті жүргізудің нәтижесінде ғана осы қатерлі ісік анықталып, уақытында емі тағайындалып, қазір енді ары қарай емдерін жалғастырып жатқандар да бар, жазылып кеткендері де бар. Жылдың басында анықталған нәтиже жақсы. Онкологиялық ауруларға шалдығу санының көп байқалуы ұлт денсаулығын жақсартуға арналған кешенді тексерудің нәтижесі дейді мамандар. Ал обырға шалдыққан науқастары үшін Ақтөбе толыққанды ем жүргізе алатын елдегі таңдаулы өңірлердің бірі. Іргелі оқу орнының медициналық орталығында химиялық, сәулелік терапия мен хирургиялық ем көрсетіледі. Қосымша сауықтыру шаралары да жүргізіледі. Дертке шалдыққан науқастарға қажетті дәрі-дәрмек алу үшін тек биылдың өзінде 1 миллиардтан астам қаржы қарастырылған. Алайда препараттарға тағы қажеттілік туындап тұр. Химиопрепараты – это одни из самых дорогостоящих. Онкологиялық ауру түрлеріне қарсы негізінен химиялық препараттар қолданылады. Ал олардың бағасы арзан емес екендігі белгілі. Шетелдерде шығарылатын дәрі-дәрмектер. Мәселен, соңғы кездері тек зақымданған талшықтарға ғана қолданылатын, және өзге органдарды зақымдайтын препараттар бар. Құны өте қымбат. Бізге барлығы да фармация, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жеткізіледі. Ең үлкен мәселе онкологиялық дертке шалдыққан балаларды емдеуге қатысты болып тұр. Жергілікті жерде диагностика жасалып, сырқат түрі анықталғанымен арнайы квотамен Алматы және Елордаға бағытталуда. Дегенмен мамандар бұл уақытша ғана құбылыс екенін айтады. Өткен келер жылы қалада онкогематологиялық орталық ашу көзделіп отыр. Оған дейін жетпей тұрған 10 маман тапшылығы да жойылатын болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа қосылып болсын. Thank you.